армысыздар қазақстандықтар менің атым қайрат қылышев жаңа ғана ұйқыдан тұрдым келіп кетті маған полиция қызметкерлері Қаскелен қаласында маған ә, қағаз берді ертең сотқа баруым керек сағат 2-ге деді жаңа ғана алып кете жаздады мен жігіттер ренжімеңдер кеше жол, жолдан келдім бір күн болса жарайды деп түсініп кетіп қалды қағазын тастап кетті ертең сағат екіде сот болады <coughs> не үшін сот болады дейсіңдер астанаға барып дулат ағаділдің үйіне барып құран бағыштағаны үшін соның бейтіне барып жаяу құран бағыштап қайтқан үшін шествие дейді соған маған қазір кемінде 15 бес күн берейін деп жатыр ағайын енді сіздерге мен айтарым мына особенно диван батырларға айтайын диван батырлар шықпайтындарға үйлерінде жатпай біздерді қолдаңдар ертең қаскелен қаласына екіде келіңдер рувд талап етіңдер әр белсендіге жиналып жатыр қазір алматы қаласындағы барып келген талапкер ауылына әр белсендіні отырғызайын деп жатыр қазір 15 күнге талап етейік ешкімді отырғызбасын деп көтерлік, шығыңдар қорықпаңдар шүреген жүйені ауыстыруымыз керек мына назарбаев дегеннің кеңес одағынан қалған шалдардың бәрін ауыстыру керек мына назарбаев тоқаев масимов деген шалдар осырақ шалдардың бәрін ауыстыру керек ағайын шығайық болды намыстарың бар ма намыстарың жоқ па е інілерім бауырларым ағаларым шықсаңдаршы болды жетеді Ә! холодильниктеріңде тышқан асыл өліп жатыр ғой сендердің Ә! үйде жатып ойбай ақшам жоқ ойбай тамағым жоқ деп жатқанша шықпайсыңдар ма жігітше е жүрміз ғой біздер үш жылдан бері белсенді болып өлген жоқпыз қой отырдық ие алты рет жеті рет өлген жоқпыз ғой е шықпайсыңдар ма е бұл шіріген жүйені құртпасақ ертең қытай біздің бала шағамызды бәрін зорлайды ертең е шығыңдар я призываю за призыв отырғызсын мені без проблем қорықпаймын мен одан ағайын күтемін сіздерді ертең қаскелең қаласында көреміз қалай келетіндеріңді сағат де онлайн сот болады білмеймін қай жерде рувд да ма сол ағайын Ояндар, ят болады уже бітті уже намыс деген болу керек қой әр көрі адамда намыс намыс деген